Бүгін біз 2015 жылы шыққан «Ужастики» деген киноға қызықты етіп шолу жасап өтеміз. Киномыздың өзі «Ужастики» деп аталса, фильм-комедия жанрында түсірілген. Шолуларымыз ұнаса лүпіл басуды ұмытпаңыз, және каналымызға тіркеліп қойыңыз. Ендеше кеттік! У меня от твоих слов, как бы это сказать, мурашки! Кино басында Закари деген жас бала анасымен қалаға көшіп келеді. Келген үйлері әдемі екен, олар үйге кіреді. Закаридің әкесі қайтыс болыпты. Содан біраздан кейін Закаридің тәтесі Лориен келеді. Ол тәтесі сосын Закариге бейсбол ойнайтын бас киім береді. Осы саған сыйлық дейді. Бас киіммен Закари далаға шығады. Сол кезде Ханна деген көршісін көріп қалады. Закари көршісіне жақындап бір-бірімен танысады. Екеуі сөйлесіп тұрғанда Ханнаның әкесінің дауысы шығып Ханна кетіп қалады. Әр жағында Роберт Лоуренс деген Ханнаның әкесі Закариге қарап тұрады. Сосын Закариге өзіңнің шекараңда бол, түсіндің бе дейді. Закари болса жарайды түсіндім дейді. Закари үйіне кіріп көршісі туралы айтады. Сонда тәттесі ол кісі 2 жыл бұрын көшіп келді. Бір түрлі адам өзі дейді. Екінші күні Закари мектепке барады. Ол мектепке Закаридің анасы меңгеруші болып жұмысқа кіріпті. Закаридің қасына Чемп деген жігіт келіп танысады. Чемп өзі сырттай Тейлор деген қызды ұнатады екен. Қайта Тейлор оған мүлдем қарамайды. Директор сөз сөйлеп Закаридің анасын ортаға шығарып оқушыларға таныстырады. Закаридің анасы сөз сөйлейді. Олар оқушылар өздерінше күзгі балға дайындалып жүр екен. Чемп болса Закариге қарап, күзгі балға кіммен барасың деп қояды. Екеуінде де бірге баратын қыздар жоқ екен. Артынан Закари үйінде жүргенде көршісі Ханна оны шошытып жібереді. Екеуі бір-бірімен жақынырақ танысып сөйлесіп кетеді. Закари Ханнадан осы жерде басқа бір айналысатын тірлік бар ма деп сұрайды. Сонда Ханна мен сені бір жерге апарайын дейді. Сосын түнгі аттракцион жаққа апарып сол жақтың керемет ғажайыптарын көрсетеді. Олар айналатын дөңгелектің ең үстіне мініп сөйлеседі. Сосын түнге қарай үйлеріне оралады. Закари Ханнаны үйінің қасына шығарып салғанда кенеттен Ханнаның әкесі пайда болып бізден әрі жүр, әйтпесе ертең проблема болады дейді. Осы түні Закари көршісінің үйінде әкесінің қызына ұрысып жатқанын көріп қалады. Әкесі қызын ұрып жатыр деп ойлап ол бірден сол үйге аттанады. Есікті қағады, сонда Роберт ашып не керек дейді. Закари оған мен айқай естідім дейді. Роберт оны сыртқа шығарып жібереді. Закари үйіне барып анасына айтып кейін тікелей полиция шақыртады. Біраздан кейін Роберттің үйіне полиция қызметкерлері және Закари анасымен келеді. Роберт болса мына жігіт өтірік айтты. Менің қызым таңертең ұшып кетті дейді. Полиция қызметкерлері кешірім сұрап кетпек болғанда бір дауыс естіп қалады. Бұлар бәрі үйіне кіргенде телевизордан қорқынышты кино болып жатыр. Сондағы кейіпкердің дауысы екен. Оны көрген полиция қызметкерлері және Закаридің анасы Роберттен кешірім сұрап кетпек болады. Сонда да Закари Роберттің бірдеңе жасырып тұрғанын біліп сезіп тұр. Бөлмелерді қарайық дейді. Оны сыртқа шығарып жібереді. Полиция қызметкерлері Закариге ескерту жасап кетіп қалады. Закаридің анасы осы түні кездесуге бару керек болғасын, ол өзінің орнына сіңілісі Лориенді үйіне қалдырып кетеді. Тәтесі мен Закари әңгіме соғып отырады. Сол кезде Закари тағы да көршілерін көріп қалады. Ол тәтесіне қарап, маған бөлмеме барып дайындық жасау керек, бөлмеме кірме дейді. Сосын білдіртпей сыртқа шығып кетеді. Оған осы кезде Чем деген енді танысқан жігіт келеді. Ол өзінше осы түні болатын кешкі биге барайық деп қиып киініп алыпты. Оған Закари бері кел тығыл, көршім бір түрлі адам дейді. Дәл сол кезде көршісі көлігіне мініп кетіп қалады. Закари болса көршісінің үйіне шарбақ арқылы секіріп жертөледегі есік арқылы Роберттің үйіне кірмек болады. Тіпті осы жертөледе де қақпандар тұр екен. Ақырын соларды басып кетпейік деп екеуі сол үйге кіреді. Чемп болса қорқып жүр. Олар Роберттің үйіне кіріп бір түрлі көріністі көреді. Роберт өзі жазушы, кітап шығарушы екен. Роберттің кітаптарының бәрі бір түрлі. Себебі әр кітаптың тақырыбы миға қонбайтын құбыжықтар туралы негізделген. Кітаптың авторы Эрл Стайн деп тұрады. Роберттің осы екінші аты еді. Қайта мұндалар Робертті танымаса да Эрл Стайн деген кісіні естіген және оның кітаптарын да біледі. Кітаптар бәр құлыпты тұрады. Чем қызық көріп ашып көрейік дейді. Сонда Закари қызық болса көр деп кілтті тауып алып кітапты ашып жібереді. Сол кезде Ханна да жетіп келеді. Ханна болса не істеп жүрсіңдер, тез арада кетіңдер дейді. Бір кезде Закари кітапты Ханнаға беремін деп құлатып алады. Кенеттен кітаптың беті ашылып одан әлгі сипатталған құбыжықтың кейіпкері осы өмірге шыға бастайды.
ол алып ақ маймыл еді. Мына балалар үндемей тұрып қалады. Ақ маймыл не болғанын түсінбей тұр. Бір кезде Чемп дыбыс шығарып қойып, маймыл оған атылмақ болады. Закария оны құтқарып қалып, ақ маймыл сыртқа шығып кетеді. Ханна бірден кітапты алып маймылдың артынан еріп кетеді, ал мына екеуі Ханнаның артынан кетеді. Закария мен Чемп мұз айдынына келсе, ол жерде Ханна тұр екен, маймылды іздеп тұр. Бір кезде үстіңгі жақтан сандықша құлап, онымен бірге әлгі маймыл да түседі. Ол шоколад жақсы көреді екен. Әлгі үшеуі білдіртпей бұдан қашып, ақыры мұз айдынынан шығып сыртта тығылып қалады. Бірақ маймыл әлі де оларды ұстамақ болғанда, әр жағынан Ханнаның әкесі кітап арқылы әлгі маймылды қайтадан кітаптың ішіне кіргізеді. Сосын үшеуіне қарап, тез арада көлікке отырыңдар дейді. Жолда әңгіме барысында Чемп Роберттің әлгі Эрл Стайн екенін түсініп қояды. Таң қалады. Олар барлығы үйіне келіп, Роберт оларға үйге барыңдар да ұйықтаңдар дейді. Бірақ Закария мен Чемп екеуі артынан еріп келеді. Біз шындықты білмейінше ешқайда кетпейміз дейді. Сонда Роберт айта бастайды. Кішкентай кезімде мені бәрі мазақтайтын. Менімен ешкім дос болмайтын. Бәрі менен бет бұрды. Мен қатты қиналдым. Сосын өзім осындай кейіпкерлерді ойлап тауып, оларды өзіме дос етіп жүрдім. Алайда біраздан кейін менің құбыжықтарым кітаптан осы дүниеге шыға бастады. Кітап жабық кезде бізге қауіп жоқ дейді. Сосын олар басқа бөлмеге барғанда Слэппи деген қуыршағын көріп қалады. Олар үйден кетерде байқымай басқа кітаптарды құлатып жіберіпті. Міне соның біреуінен ең қорқыншы қуыршақ Слэппи екен. Одан тіпті өзінің иесі Робертті қорқады. Слэппи болса өзінің қарау арқылы заттарды басқара алады. Сонымен қатар басқа құбыжықтарға басшы ете алады. Слэппи өзі шыққан кітапты жағып жіберіп, сосын қалған кітаптарды өзімен бірге алып үйден кетіп болады. Мыналар енді үйден шықпағайды, есікті кішкентай гномдар жауып тастапты. Кішкентай гномдар кенеттен бұларға атыла бастайды. Әзер етіп бұлардан қашып, алдындағы жертөледегі есік арқылы сыртқа шығып кетеді. Бір кезде олар маңайдан шоқты байқап қалады. Слэппи әлгі құбыжықтарды шығарып, кітаптарды жағып жатыр екен. Извините, ребята, я бы притормозил, но до педали не достаю. Қаланың бәрі хаос болып кетеді. Әлгі алдындағы екі полиция қызметкері отыр еді, ол жерге Слэппи келіп, бұларды қатырып тастайды. Лориан болса есікті ашса, оған ақ әдемі ит келіп тұр. Алайда бұл құбыжықтың кейпінде екен. Мына төртеуі бір жерге тоқтап, не істейміз деп жатады. Сонда Закари Робертке, мүмкін бүкіл құбыжыққа ортақ тағы да бір кітап шығарасыз дейді. Олардың бәрі бір кітаптың ішіне кіретін болады дейді. Роберт ашулана келе, сенің ойың жақсы екен дейді. Алайда менің жазу жазатын машинам керек дейді. Бәрі сол жаққа кетеді. Жолда оларға көрінбейтін бір бала атылады. Ол да бір кейіпкер еді. Сосын кет бара жатқанда көлігімен біреуге соғылып қалады. Сүйтсе алып дәуіт екен. Бұлар шошып кетіп әр қаша бастайды. Жол бойы қашып ақыры бір супермаркетке тығылып қалады. Жаңағы дәуіт болса Роберттің көлігінің күл талқанын шығарады. Бұлар супермаркетте жүріп тез арада мектепке бару керек дейді. Ол үшін қабірлер жақпен жақынырақ болады дейді. Бұлар маркеттің ішінде жүргенде қасқыр адамды көріп қалады, шорты киіп алыпты. Бәрі қарап тұрғанда Чемп бүдіргенің қақпағын ашып болғанда қасқыр естіп қалып бұларды қуа бастайды. Ақыры қашып сыртқа шығып есік жауып тастағанда ол қасқыр есікті сындырып бірақ шығады. Енді бұларға атылайын деп жатқанда қасқырды Лориан көлікпен қағып жібереді. Ол осы супермаркетте жұмыс істейді екен. Осы арада Лориан Робертпен танысып бір-біріне қарап қалады. Артынан бәрі қабірстан арқылы мектепке бара жатқанда Закари бір кезде Ханнаның шын емес екенін біліп қалады. Бірақ қыздың өзіне түр білдірмейді. Ханна да кітаптың кейіпкері екен. Закаридің тәтесі полиция жаққа барып, микрофон арқылы жағдайды түсіндіріп жатқанда Слэппи пайда болады. Лориенді де қатырып тастайды. Мына жақта Закари Эрл Стайнға қарап, Ханна өзінің кейіпкері екенін шын емес екенін біле ме дейді. Оған Эрл Стайн, мен үшін ол шын. Мен өзімнің жалғыз қалуымнан қорықтым. Сол себепті оны өзіме қызым етіп шығардым. Мен үшін ол шын адам дейді. Бір кезде Ханна келіп, жазу басатын машинаны таптық дейді. Содан Эрл Стайн, мен жаңа парақша жаза бастайын, ал сендер оқушыларға ескертіңдер дейді. Күзгі балдан кейін бәрінің би кеші болып жатқан кезі. Сонда Чемпен Закари биді тоқтатып болған жағдайды айтады. Бәрі екеуін есінен адасты деп ойлайды. Тіпті бір мұғалім әзілдеп, менің мұрнымда жүр бір құбыжық дейді. Артынан шынымен құбыжықты көріп, алып дәуіт деп айқайлайды. Осы жолда оқушылар әзіл шығарды ойлайды. Бірақ алып дәуіт жаңа жас мұғалімді алып кетеді. Бәрі ойбайлап кетеді. Ал
башлайып бей мына жақта мектеп жаққа бүкіл құбжықтарды жіберіп жатыр. Ол жетпегендей бүкіл кітаптарды жағып жатыр. Эрнстайн кітабын жазуда. Әлгі чемп ұнатқан Тейлор өзінің жігітімен қашып жатқанда алдынан қасқыр шығады. Жігіт қашып кетеді. Қасқыр болса қызға жақындап жатқанда сыртта байқап қалған чемп әлгі қасқырдың артына атылып оның арқасын тістеп алады. Қасқыр шіңкілдеп қашып кетеді. Сонда әлгі Тейлор чемпке таң қалып сен мені құтқардың деп құшақтайды. Чемптің екі езу кетеді. Эрнстайн кітабын жазып жатқанда ол жерге Слэппи келіп кімді көріп отырмын? Мынаны қараңыз деп тисе бастайды. Ол Эрлдің саусақтарын жаралап жібереді. Осы арада Закари мен Ханна келіп қалыпты. Слэппи жоқ болып кетеді. Бұлар бәрі бірігіп қаша бастайды. Құбыржықтар қаптап кетіпті. Эрнстайн болса, мен оларды сыртқа шығарамын. Сендер осында қаласыңдар дейді. Сонда Закари өзінің ойын айтады. Мектептен арнайы автобус шығып жүре береді. Оның артынан Слэппи өзінің құбыржықтарын жібереді. Дәуіт болса ұшып келіп автобусты құлатады. Басқа жақта автобуспен әлгі төртеуі кетіп бара жатыр. Олар әлгі автобусқа жарылғыш орнатып кетіпті. Ақ маймыл есікті ашып болғанда автобус жарылады. Бәрі қуанады. Әлгі төртеуі түнгі аттракционға келген екен. Ал жарылған құбыжықтар қайтадан орнына келе бастайды. Эрлдің саусағы жарақаттанған соң ол Закариге кітапты аяқта дейді. Бір кезде ол жерге Слэппи жетіп келіпті. Оның қолында бір кітап бар. Ол сол кітапты ашқанда ішінен Капля деген кинодағы кейіпкер езіліп шығады. Эрнстайн сол сұйықтықта батып қалады. Қалғандары ең үстіне мініп кітапты аяғына дейін аяқтайды. Сол кезде Дәуіт жармасып бұлар жерге бәрі құлайды. Бәрі есін жиып Закари кітапты ашуға қимай тұрады. Сонда Ханна, мен бәрін білем, мен де кітапқа кетемін, уайымдама дейді. Закари ашпаймын дегесін Ханна кітапты алып өзі ашып жібереді. Барлық құбыжықтар сол кітаптың ішіне кіре бастайды. Ең алып Дәуіт те керемет етіп ішіне кіреді. Ең соңында Слэппи Эрлға жабысып алғанда Эрл оны бір теуіп кітапқа кіргізеді. Сосын Ханна бәрімен қоштасып кітапқа соңғы болып кіріп кітап жабылады. Закаридің көңіл күйі түсіп қалады. Ертеңгі күні мектепте Эрнстайн Лоренмен жеке сөйлесіп тұрады. Сосын ол сыныпқа кіреді. Уақытша әлгі жас мұғалімнің орнына мұғалім болып кіріп алған екен. Сыныптан шыққасын Закари әлі де Ханнаны сағынып жүрген айтады. Сонда Эрл оған Ханна сенің жүрегіңде және ойыңда. Сонымен қатар мына жақта деп қалады. Сөйтсе Ханна қайта оралған екен. Эрл болса мен тағы да бір кітапты шығардым дейді. Түнге қарай Эрл үйіне келсе әлгі көрінбейтін кейіпкердің даусы шығады. Мені ұмытып кеттің деген екен. Осылайша кино аяқталады.